Ассалаумағалейкум, көрермендер! Сіздермен болған мен, Хакер Кизет, және менің қасымда Рома. Ассалаумағалейкум. Достар, біз бүгін ешкім білмейтін немесе біреу де шығарған шығар, ал мен өзім шығармын деп ойлап тұрмын. Неге ютубтың, короче, жазуына қарасаңыздар, блоктарды жасыру және жасыр ізде деген жазып қоямын. Короче, достар, біз, короче, осындай көк, сары осы аймақтарға, короче, тығамыз. Саған түсіндірейін, Рома. Короче, сен кирка бар ма? Міне. Иә, сол кирканы аласың да, осы жақтың біреуін таңдайсың да, сосын оны алып бір үйлерге ма жасырасың. Сосын мен оларды екеуміз бір бірімізді жасырамыз, түсіндің ба? Давай, давай. Дайынсың ба сен? Ал сен қонақсың ғой, бірінші сен таңда. Қайсы сары? Так, ладно, ладно, тек біреуден алып кетесің, екеуден алып кетпейсің, тек біреу. Даник Реалды көретін шығарсың. Иә, біреуден аны тығамыз ба? Иә, машинасын алып кетеді ғой, сөйтіп та. Короче, келесі жолы машинамен де түсіремін. Ал сіздер қазірше лайктарыңызды басыңыздар, комментарий тіркеліңіздер. Бұл сіздерге жаман күлкілі болады, достар, бірақ та да қолдап кетейікші. Да, мына үйге кіріп алдым. Так, так, достар, мына жерге қойсам. Достар, егер мен былай келсе, көрмей қалады деп үміттенемін, ё. Так, кеттік онда. Мен жасап болдым, екіншісіне кеттім мен. Мен де. Че то жазуымызды кетіп тастауымыз керек еді да. Бір әріпті қою керек. Так, кеттік, ё. Сразу екіншісін істеймін. Үйдің астына тығу жоқ, е. Астына тығу несіне? Тығып жоқпын. Сыртқа шығып жатырмын. Достар, екіншісін алып кетеміз. Ну, жата берші сөйтіп ана қарай. Так, Мен қайсысын тықсам болады? Так, мына жақта нелер бар ғой? Достар, мен мына үйге тығып қарайын. Так, Рома кетіп бара жатыр. Ол жаққа тыққан жоқ па екен? Е, әлі емес. Тоқта, мен деген жасырып жатырмын. Так, мына жаққа қойсам случайно. А, мына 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 жақта. Так, мына жаққа қарайық. Так, достар, мына жаққа тығып кетсем, достар, осы жаққа тығып кетейін. Негізі нормальный жерлер емес, негізі, бірақ болады. Тек просто біз оларды таба алмай жатырмық та, достар. Так, қолдап кетейік. Негізі сіздерге жаман күліп жатқан шығарсыздар. Мен мынау не шығарды деп айтпай ақ қойсаңыздар да болады негізі. Мен тек жасыр ойынды түсіріп жатырмын тек қана сіздерге ұнау үшін. Так, бұны бірінші рет мен шығармын шығарып тұрған. Достар, мен блогер болып кетсем де амандаймын. Так что біздің немізге тіркеліп кетіңіздер, короче. Так, Рома ана үйге кетсе, мен мына үйге кетемін. Так, бұның қай жері бар негізі? Так, екінші этажға жасырмаймыз. Так, мына жаққа мен бір жан бір. Достар, мына астына тығып кетейін ба? А, достар, бәлкім, тығып кетемін ба? Жоқ, тығып кетпей ақ қояйын, мүмкін көрініп қалуы мүмкін емай. Мен, достар, мен болдым да енді. Болдың ба, не, уже? Ё-моё, тоқта, күте тұр. Так, мен тығатын жер таба алмай жатырмын. Опа, достар, мощный, мощный жерге жасырдым. Мына қара, сол бүйтіп келсе, достар, негізі есікті ашып. Так, мен Е, мама, астында бар. Осы қойып қояйын ба? Негізі мына жер көрініп тұр, достар. Случайно ана астына тығып қойған дұрыс сияқты да. Так, достар, мен болдым, короче, тығып. Мына еще олар жаяу іздейміз негізі, мен жақын жер ғой. Так, болдың деп ойлаймын, мен шығып бара жатырмын. Короче, бізде, достар, іздегені жақсы және жасырғаны қызықты ғой, достар, солай ма? Осының екінші бөлімін қаласаңыздар, комментарийға жазыңыздар. Және менің подписчиктерім болсаңыздар, достар, менің подписчиктерім болсаңыздар, сразу сіздер видеоны көресіздер да, бірақ лайк баспай кетесіздер. Давай, сіздер видеоны көріп жатқан кезде сразу басып тастаңыздар. Сол кезде мен сіздерді ең мықты подписчиктерім деп санаймын. Мына болдың ба? Менікін де басыңыздар. Достар, иә, Рома Кизет арнасына тіркеліп кетіңіз. Так, кеттік. Жаңа мен случайно сенің көк неңді мына жақта көріп қалдым, ё. Немесін деп ойлаймын да. Достар, міне мен міне. Сенің мына жақта тығып бара жатқаныңды жап-жаңа көрдім. Сен көріп қойдың ба менікінде? Кетіп бара. А, иә, кетіп бара жатқаным енді дұрыс, бірақ екіншісін қаяққа тықтың екен, ә? Так, оңай тықтың ба негізі? Таптым ба де? Таптың ба? Іздеп жатырмын. Ізде сен, ізде. Айтпақшы, үшіншісін қай жерге жасырғаныңды мен көрмей қалдым ба ғой? Қай үйге тықтың? Үшіншісін ба? Иә, қай үйге? Қасында шөп бар. Жоқ, емес. Сен бір қоңыр үйге кірдің. Так. Осы үйге жасырып кеткенсің ғой. Сен кішкене көксің ғой да? Так, гаражда жасырып кеткенсің ба? Так, достар, сұлу кәдімгідей қараймыз, ё-моё. Так, мына жақта қараймыз. Так, мына жақта жоқ. Мен де таба алмай отырмын. Так, мына жақта баққа тығып кеткенсің ба? Бәрі мүмкін сенен. Біріншісінде тықтың ба біріншісін? Біріншісін, иә, тықтым мен негізі. О, мына жақта. Мынау далаға шығатын жер ғой. Подсказка ма? О, короче, ане, душта, иә, көк үй бар емес пе, соның душында. Ал сен қоңыр үйде қай жеріне жаздың? Екінші этажына ма? Қоңыр үйге кірдің ғой, е? Су үйге кірдім. Және де шөпке. Сол, сол, қай жерге жақын шөп сол? Қай үйдің қасында жаттың? Білмеймін, қарап көрші. Қалай сонда, мен саған айттым ғой. Опа, опа, достар, жатыр ғой міне мынау. Е, екіншісін таптым. Сен мен таптың ба? Енді қара сөйтіп енді. Так. Мына жаққа қоямын, достар. Бүйтіп. До конца қараңыздар, достар, видеоны бүйтіп өткізіп кетпеңіздер. Достар, мен мына жаққа таба алмадым, сол үшін мен сенің көк үйден шықтың ба? Бір үйден кетіп батқанымды көрдім. Так. Сен мына үйге жасырдың да, бірақ мен оны көрдім. Сен екіншісі қай жаққа тықтың, үшіншісін? Шөптен алдым ба? Иә, шөптен алдым. Үшіншісін қай жаққа тықтың сол? А? Жоқ, мына жерде. Дай онда. Екі папетке беремін, соны маған екеуін тауып берші. Сен онда сен маған көрсете сал. Сен бірінші біреуін тап, сосын сен сені көрсете сал. Мен вообще мына үйге кірген жоқпын. Сен қай жерге жасырдың? Так, достар, мен мына үшіншісін таба алмай жатырмын. Жақсы қарай берейік. Мына үйге жасырдың ба? Қанша бір үйге кіріп батырдың ғой. Жоқ, сен айтамын мен. Сен үшіншісін қай жаққа тықтың деймін. Ол жаққа тықтың ба не? Қой, ой, ол жаққа тықтың ба? Е-мое, давай сен біреуін тауып ал, сәл жақын жер. Ана, фиолетовый үйді көріпсің ба? Соны қара. Фиолетовый үй ме, розовый үй ме? Сол жерді ұстап қара, соның біреуін тауып ал. Осының біреуін өзім көрсете саламын, короче. Давай ма? Сен сол жерді дастап дұрыстап қара. Өткізбей, бүйтіп, бүйтіп қара. Ана случайно көрмей қалдың ба? Көрмей қалдың ба не? Да, ну на. Артыңда. Мынау сол ғой. Ал жүр енді екіншісін көрсетейін. Екіншісі көк үйде. А? Екіншісі көк үйде, үшіншісі? Үшіншісін қай жақтан тауып едім мен? Қай жаққа тығып едім? Үшіншісін білмеймін. А, иә, мен сөреге кірдім. Сен осы жақта дұрыстап қара. Е, осы сен біреуін де тапқан жоқсың ба, не? Сен мен біреуін де тапқан жоқсың ба? Қой құрсын, сен мен жасыр жерде ойнауға келмейді ғой сен. Вообще біреуін де таба алмай қалғансың ғой. Мә. Үшіншісін кезеңнен ойнаймыз. Я, жоқ, бұл осы мен аяқтаймыз ғой. Так, короче, мен саған үшіншісін көрсете салайын енді. Так, үшіншісі жаңағы сұр үйде, иә. Жаңа мен соң сен сол жерге тыққансың, мен де сол жерге тығып едім ғой. Жаңа ұмытып қалдым, ё-моё, достар, бұл жасыр ізде деген сәл қиындау ойын негізі. Жасыру вообще қиын ғой. Іздеген мен жасырған өте қызық. Так, бұл осы жерлерде, короче. Мен негізі жердің несіне жаттым. Так, осы жерлерде. Ұстап қарасаң, негізі көресің негізі. Мына есік жабық тұр ғой жақта. Қарай бер енді. До конца қарайсың ғой. Так, мына Әдейі есікті ашып кетіп қалған. А, достар, мен бағанаға жасап кеткен екенмін ғой. Мен мына жақтан бір қай жақтың бағанасына жасап кеттім. Е, айтпақшы, мен өзімдікін ұмытып қалдым, ё-моё. Короче, бір бөлменің бағанасында. Достар, мен осы мен видеоны аяқтайтын шығармын. Рома кетті іздей берсін. Аман сау көріскенде, сау болыңыздар. Екінші бөлімін шығарсаңыздар, комментарияға жазыңыздар. Достар, 6 подписчик тіркеліп кетіңіздер. Рома Кейздің арнасына тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар. Лайк басыңыз.